сезім, ерім-ерім күйгізіп, сезім деген сыйғызып, жүрекіме әлемді, жалғыз өзіңді сүйгізіп, жалғыз өзіңді келдің бе? Мені? Айка, сені басыңыз тиме? Нан не үшін алып келдің? Дана, саған бұл не үшін керек? Тоқтай тұр. Сене. Бізді осында шақырып. Осы жерде. Екеумізді. Дана не үшін? Оқтары қайда? Басқа сейфте. Мұны мен оқсыз не істеймін? Сен маған оғымен бірге әкел деген жоқсың ғой? Дана, не боп кетті түсіндірші? Кімді өлтірмекшісің, не үшін керек бұл саған? Әнуарда. Немене? Жақсы бопты. Менің күйімін тапаншасымен? Сонда оған жала жаппақсың ба? Ту, Айка, сен күйіңе ешкім жала жаппайды. Қорқпаш, Дана ондай адам емес қой? Жандосын тапаншасымен өлтірсе де, ол өз-өзіне қол жұмсағандай болады. Болды, сондықтан сабыр сақта. Дана, Ануар не үшін өлтірмексің? Сендерге қалай сенуге болады өзі, а? Не деген адамсыңдар сендер? Не болды? Не айғай? Не айғай, не айғай. Қадымға айғай! Жаннұр, қазір маған не болғанын түсіндіріп айтпасаң, мен айқайлай бастайын. Айлап жылдап үйде болмайсың. Кейде бір қоңырау шала қалсаң, тұтқанда көтермейсің. Мүмкін мен білмейтін сыртта біреу бар шығар. Болды ғой енді, Жанұр. 18 жыл бойы қоймаған сұрағанды неге қазы қойып отырсың сен, а? Бірдеңе көрінді ме, жоғал деді, түс көрдің бе? 18 жыл дейді ғой, 18 жыл болса не бапты? 18 жыл саған ойыншық басында? Маған ойыншық емес, ал кейбіреулерге ойыншық. Кімге ойыншық бапты? Ана Дананың күйеуі үндемей жүріп, 10 жылды 10 күн құрлы көрмей, басқа біреу тауып алған. Қош. Рас па не? Рас. Әлгісінің аяғы ауыр. Әнуар бар ғой, жаңадан салған үйін. Соған беріп қойған. Ал ана Дана, түк сезбей жүре берген. Мәсі. Мәлі жаңалығы. Жоқ, беріп. Сендерге қалай сенуге болады? Жаннұр, бұған мен не қатысым ба? Ол басқа, мен басқа адаммын. Әнуар біреумен кездесті екен деп, мен де біреумен кездесуім керек пе?
олар байлар әбден құтырған. Берік. Не? Мен жақсы көресің бе? Иә. Не иә? Тұрсау жауап беруге болады ғой, жақсы көрем деп. Тарта аяғыңды. Сен өз дұрыстап қарадың ба? Шынымен де аяғы ауыр ма екен? Мүмкін ол өз сондай сем шығар. Иә, біздің қалада 1045 Әнуар бар. Тура сенің Әнуарың туралы айтып жатқанын қайдан білесің? Жоқ, мүмкін емес. Осынша сәйкестіктің болуы мүмкін емес. Бірақ иә, сенің үйіңді алып алғаны бар ғой, иә? Бара салып ше? Жұлдыз, осының бәріне бар ғой, сен кінәлісің. Ойбай, немнеге мен кінәлі екем? Сен ғой? Не мен? Күйеуің айтқан тыңдама, жаңа үйге бар деген. Ал барды ал не болды? Тана, айтқан тілді алсаң ғой, бұның бірі де болмас еді. Жоқ, Айка, қателесесің. Керісінше, барып келгенің жақсы болды. Иә? Барып өз көзімен көріп келді. Менің тілімді алғаның дұрыс болды, Тана. Әйтпесе жүретін едің сол ана Сұмырай Әнуардың өтірігіне сеніп. Иә, дұрыс айтасың. Ол бар ғой, нағыз Сұмырай екен. Ол сені анандай адамға қалай ары бастап кетті? Ол сенің көз жасыңа да татымайды. Жыламашы, Тана. Сен одан да жақсысың, тауып аласың. Неге сықиып киініп алғансыңдар? Маған бола сәнденбеген шығарсыңдар. Жоқ, бүгін мейрамхананың ашылуы ғой. Ұмыт кеттің бе? Сен негесің? Өткендегі тұсаукесерге кигеніңді кимекшісің ба? Айка, қатырасың сен. Қайдағы мейрамхананың ашылуы? Мынандай жағдай болып жатқанда қалай барады ол? Иә, ұмыт кетіппін ғой. Жарайды, ештеңе етпейді. Біз саған бәрін айтып отырамыз. Қорқынышты. Әнуар ана әйелге кетіп қалса. Бар тапқан таянғанын соған беріп отырады ғой. Ал сен алимент алатын балаң да жоқ. Арам өлесің ғой. Мен сенің орында болсам, түк болмағанда жүре берер едім. Бар байлығымды, күйеуімді оған беріп қойып өзім түксіз қалай отырамын? Отырамас едім. Кезінде оның ештеңесі болмағанда, сен соның жанында болдың ғой. Қыздар, келгендеріңе рахмет, жақсы болып қалды. Баратын жерлерің бар, кешігіп қалмаңдар. Рахмет. Жәкілтай, менің ондайға арым жібермейді. Сенімен не болса да соңына дейін бірге боламын деген есіңде ме? Иә, есімде. Ондай болатын болса, бағанағыдай ұстамаң ұстайтын кезде сол сөзді есіңе ал. Жарайды. Содан кейін біреудің қисық қылығы үшін маған ұрысуды қайдан үйреніп алғансың? Жаным сол. Осы Әнуардың бір шекілігі барын білгем. Бетке өтірік күліп жүріп, бәрін білдіріп жүр екен ғой. Бұлықтың күйге сәлі алды. Мен домалағым маған шет шағасын айтып берген. Қандай бұлық? Нені айтасың? Айка, не деген адамсың сен? Сәлде болса данаға жаның ашысында, не болды соншама? Жаңағаны ая бөліп бара жатыр едің ғой. Жарайды. Жүр біздің кофеханаға. Саған бәрін айтып беремін. Сен оған еш көмектесе алмайсың. Ол сені тыңдамайды да. Қасында құрбылары бар дедің ғой. Берік. Оның қасында мен сияқты ешкім көп болған жоқ. Оның қалай ана атанғысы келгенін мен білем ғой. Обалар енді. Жалғыз қалатын болды. Қасында ешкім жоқ.
Егер оның орнында мен болсам ше. Қайдағын айтпаш, Құдай сақтасын. Жоқ. Шын айтам, егер оның орнында мен болсам, қазір не істер едім? Бұндайда не істеуге болады? Өмірде одан да зорғысы болып жатыр ғой. Уақыт емші. Бір күн жылай, екі күн жылай, үшінші күні қояды. Байларда бәрі басқаша, жәкілте. Білмеймін. Бұдан да басқа қандай қиын жағдай болуы мүмкін. Қойшы енді. Жат, демалыш. Өлшеусіз бір бөлшегі жабырқаулы көңілдің сен бұл шемі жанымда боп жаурағанда жылатса Ешін Ануар, Ешін! Не жаздым саған? Сүйемін сені ғана, жаным алқылы. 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 Данаға міндетті түрде хабарлас. Біліп отырсын. Қорғаушы тапсын деп айта салыңыз. Мұқтысын тапсын. Дана ханым, сәлеметсіз бе? Әнуар мырзан түрмеге алып кетті. Не болғанын білмеймін. Әнуар мырза сізге хабарласын деді. Тездетіңіз. Дана ханым, көмегіңіз керек. Сау болыңыз. Не болып кетті өзі? Қорғаушы Семен Петрович. Маған бәрібір. Өзіне соң керек. Көмектесін анауым. Мені ештеңе күтпе. Бірақ ол көмекті одан емес менен сұрады ғой.
Алло, Жылдыз. Дан, ау жаным, қалайсың? Жаңалық бар ма? Бәрі жақсы, айқағысында ма? Я, жаным, тыңдап тұрмын. Әнуармен сөйлестің бе? Жоқ, сөйлескен жоқпын. Мен басқа мәселемен хабарласып тұрмын. Айка, жақсы қорғаушы бар ма? Қорғаушы? Не үшін? Жылтыз, қызықсың сен. Күйеу көзіне ұшып салған әйелге қорғаушы не үшін керек? Ажырасуға ма? Дана, жаным, не айтсақ та сені басылмайтынымыз анық. Оның үстіне 10 жыл бойы бірге тұрған күйеуің опасыздық жасағаны. Жай ермек үшін деп те Әнуарды ақтай алмайсың ғой? Ананың аяғы ауыр. Оның үстіне сенің салған үйіңді соған бере салған жоқ па? Нағыз барып тұрған оңбаған Әнуар. Бірақ ше, Дана, жаным, ажырасуға асықпашы. Оны да түсін. 10 жыл бойы бала туып бере алмағанына ол саған бірдеңе деді ме? Я, Айка, дұрыс айтады. Осын күйден еркелігіңді көтеріп келді ғой. Ал ажырастың делік ал. Ары қарай не болады? Әнуар анаған кетеді. Қу тізеңді құшақтап қаласың. Не бай жоқ, не ақша жоқ, не бала жоқ. Сан керегі сол ма? Дана? Дана. Болдыңдар ма? Тыңдап тұр екенсің ғой. Дана жан, енді не істейсің? Ажырасасың ба? Қыздармен ажырасу үшін хабарласып тұрған жоқпын. Әнуарға қорғаушы қажет. Әнуарға? Не үшін? Не болып қалды? Жұмысы бойынша бәрі жақсы. Жақсы қорғаушы бар ма, жоқ па? Менде жоқ екен. Дана, міне тіпті телефонымдағы тізімді қарап шықтым. Айка, сенде ше? Мен де ондай адамның нөмірі болғаннан сақтасын. Ондай сақтасын. Жарайды қыздар, жақсы. Мейрамхананың ашылуында кездескенше. Сау болыңдар. Сау. Не болды саған, Жаннұр? Бағанағына шың дегенің бәрін ақтардың емес па? Тағы да бірдеңе қалып қойған ғой, деме? Жақсы, айтшы. Берік. Бірақ басынан келісі болайықшы. Одан кейін бұл тақырыпты қозғамаймын деп уәде берші. Банк бізге несие беретін болды. Ана үйдің кепілдік ақшасын беріп келді. Массаған. Берік. Мен бәрін құрттым. Мен саған асықпа дедім ғой. Сенің айтқаның мүлдем есімнен шығып кетті. Ананың карточкасына қалай ақшаны салып жібергенді өзім де білмеймін. Берік, кешірші. Жақсы енді. Балары болды. Бояусың де демекші. Үлкен үй алайық деп бастаған өзім едім. Енді өкініп отырмын. Ертеңіміз не болады? Бәрі жақсы болады. Шынымды айтсам, көңілім сол үйді қатты қалайды. Жер үй, бақшасы бар, емін еркін жүресін. Жақсы емес пе? Әрине. Апа, бағана асығыс кетіп қалып ем. Дұрыстап түсіндірмегенім үшін кешіріңіз. Ана үйге кепілдік ақшасын беріп келдім. Өзіміздің. Жақсы. Өздерің біліңдер. Отырсаңызшы, апа. Жаннұр екеміз
Жақсы, бір әңгіме айтып отырық. Отырық. Қазақта отырық деген сөз бар ма? А? Жөндеп сөйлесеш, отырмыз деп. Мына кісіге не болды? Әлде сен бірдеңе деп қойдың ба? Жоқ. Данка, кеш өте көңілді өтіп жатыр. Сен келмейтін болдың ғой деймін. Себебі сен кешікпейсің ғой. Бірақ сенсіз бір түрлі көңілсіз. Бәрі сені сұрайды, не деп жауап берерін де білмеймін. Видеолар түсірдім, инстаға кіріп қараш. Тым болмаса осында жазып отыршы. Айтпақшы, қорғаш не болды? Алматының үздік қорғаушылары. Нұрлан Мәдібаев? Біздің Нұрлан? Нұрлан Сәлем. Алло? Не деген жылдамдық? Мен хат жазғанымды күтіп отырдың ба не? А, кешір, я жедел. Ой, сәлем. Жанұрда тек кеше карточкама ақша түскенде төбімнен жай түскендей болды ғой. Неге сонша асықтыңыз? Әлде қанша уақыт бойы сақтап келген үйді біртінде басқа біреуге бере салады деп ойладыңыз ба? Шынды айтсам, маған солай көрінді. Уайымдаған сонша күйеуіме де айтпаппын ғой. Бәрін ойша қатырып жүріппін. Ренжіген жоқ па? Жоқ, ренжімеді. Сен өзіміз болған соң солай істедім. Әйтпесе басқа біреу болса, ақшамды беріп қоям ба? Аузымыздан жырып жинадық қой. Саған рахмет. Ой, жандырда те рахмет айта бермеңізші. Бұл менің жұмысым. Оның үстіне сізге көмектеспесем, ана курстасыңыз мені үйге кіргізбей. Жоқ, саған бар ғой рахмет. Шақырған сайын келесің. Бүгін демалысты пайдаланып, мына ас үйдің өлшемін алып жатырмын. Ана жаңа жиһазға тапсырыс берейін деп. Ай, жаңа үйге жаңа жиһазбен көшіп келген. Жақсы ғой. Олар істеп бітіргенше біз де көшіп келеміз. Түсінікті. Қағаздарды да ала келдім. А, жақсы. Қол қойып берсеңіз, үйдің иесі тұтқасын алмай жатыр. Жауап берісімен екеулеріңізді кездестіріп таныстырам. Мұнда? Мұнда. Сәлеметсіз бе? Амансыз ба? Жайғасыңыз. Мен сіздің жұбайыңызды Ана ханым жалдаған болатын. Есім Нұрлан Тегін Мәдбеков. 9 жылдық еңбек өтілі бар қорғаушымын. Танысқаныма қуаныштымын. 9 жылдық еңбек өтілің бар болса, қорғауға келіп отырған адамның кім екенін, аты жөнін білетін шығарсың. Әлде өзімді таныстырып өтейін бе? Жоқ, керек емес. Әнуар Жұмабеков 1985 жылы Алматы облысы Талғар ауданында қарапайым отбасында дүниеге келген. Мектеп пен универді үздік деген бағаға бітірген, және де лауазымды қызметтер атқарған. Ал дәл қазіргі уақытта пара алды деген айыппен уақытша изоляторда тергеуде. Қорғаушы мырза, сіз мені қорғауға ма, әлде жаланың үстіне жала жабуға келіп отырсыз ба? Түсінбедім. Маған айып тағылмаған. Тағылмайды. Мен жай күдікті ретінде ұсталдым. Түсіндім. Кешіріңіз. Мен сүттен ақ, судан тазамын. Сондықтан менің адалдығымды саған дәлелдеп шығу қиынға түспейді. Жолым болды деп есептей бер, бала. Жеңіл жолмен ақшаның астында қаласың. Жарайды, енді оны уақыт көрсетеді жатар.
айтарыңызды айтып болсаңыз, менің сұрақтарыма жауап бере бастасаңыз. Бала, өзіңді босты. Дәл қазір мен сенің көмегіне зәрі болсам, ертең сен менің көмегіме жүгінесің. Түн ұйқыма кезек дейді. Жақсы. Тұра тұр. Әлде сен мені алаяқ, парақор шенеунік деп ойлап отырған шығарсың. Мына мен сияқтылар сенің құсқыңды келтірсе, онда неге мына жұмысқа кірістің? Білесіз бе, бұл жұмысқа досым өтініш білдірген соң кірістім. Әдетте достың сөзін жерге тастамау керек. Оны сіз жақсы білесіз деп ойлаймын. Жаңа ғана сені жалдаған менің әйелім Дана деп едім ғой. Иә. Не мәселе қайда жатыр? Менің сүйікті жарым сіздің досыңыз екен ғой. Жарайды, қорғаушы мырза. Сұрағым жоқ. Қоя беріңіз сұрақтарыңызды. Жарайды. Жұмыссыз қалған қиын болған екен. Қазір оңай емес жұмыс табу. Шырмен бастық сен емес, мені шығарғанын уайымдап отырсың ба? Не айтып отырсың? Әрине. Жоқ, енді шын ғой. Біреу үшін біреудің басы ауырмайды ғой. Керісінше, мені шығармады деп қуанады ғой. Шынымды айтсам, мен емес сені шығарса қуанар ем. Кетші. Жұрттың бәрі сен дейсің бе? Мен сен емес ана үйінде шиттей балаларды ойым деп отырмын. Мен көп сандырақтан бет. Жұмыстап. Иә, бірақ сенде қапы қалып жүрме. Тағы шығарады дейді ғой жігіттер. Сондықтан сен де ертең менің күйімді кешіп жүрме. Құдай сақтасын. Тағы шығарады дей ме? Сонда компанияда кім қалады? Кім қалатында сен не шаруаң бар? Біреудің компаниясы, біреудің ақшасы. Одан да өлместің қамын ойлайық. Не істейміз? Екеуміздің, жоқ, сенің бастығынан біздің қай жеріміз кем? Бізде тура сол сияқты ақшан күреп табаламыз. Біреуіміз өзімізге жұмыс істемейміз бе? Міне. Не ол? Берік Саматқа серік. Қашық бір. Самат, Берік. Нұрлан, шынымды айтсам сені түсінбей отырмын. Нені айтасың? Сен өзі кімді қорғауға келіп отырғанын білесің бе? Түсінбедім. Сен алаяқ шенеунікті қорғауға келіп отырсың. Иә, білемін. Онда Нұрланның алаяқтарды ешқашан қорғамаймын деген қағидасы өзгергені ме? Жоқ, бұл жағдай басқаша. Ол істі маған бір адам өтініші бойынша алған болатынмын. Ол кісі маған кезінде жақсылық жасаған, соның қарымтасы. Оның бетін қайтарғанмадым. Түсінікті. Біздің қолымызға түскелі келіп қалған бір адам білмеді. Телефон да шалмады. Жанашыр жоқ па деп едім. Сен де қорғаушының жалдағанына қарағанда жанашыр дейтін біреу қалған екен ғой. Әйелі. Маған хабарласқан әйелі. Күйеуінің істі болғанын білсе де кетпепті ғой. Демек, баратын жер жоқ. Бірақ қайткенмен паналайтын жер табу керек ол. Неге? Бұл іске ол кісінің қандай қатысы бар? Нұрлан, саған не болған? Сен мүлдем танымай отырмын. Алаяқ деп айыпталған адамның дүние мүлкі тәркіленеді. Сен оны білесің. Ал онда үйде ешкім тұра алмайды. Сәке, идеяң жақсы екен.
Бірақ мен мұндай нәрсені білмегеннен кейін төп басып ештеңе айта алмаймын. Мен тек қана ана алдым бердім деген қағаздарға ғана қол қоямын ғой. Сондықтан мен әуірелемеші. Берік, оп-оңай деймін. Көз қорқақ қол батыр. Бір рет шығып көрсең өзің көресің. Айтуға оңай. Ал іш жүзінде мен талай осындай нәрселермен айналысып опық жеген жандарды білемін. Опығы жеген жандар олар ақымақтар. Ал мен олар сияқты емеспін. Осыған дейін мен жай жүрмей, бәрімен байланыс орнатып, жолымызды ашып қойғам. Пайымдама бауырым. Бәрін дайындап қойсын, маған не қыл дейсің? Менен не күн? Қазір. Ассалаумағалейкум. Уалейкум салам. Қалайсың? Міне, қазір осы істі бастап, мол табысқа жету үшін мынаны шақшы керек. Отырып шайын ішпейсің бе? Жоқ, мынаны ішесің ба. Ақша, ақша, ақша. Иә, осы ақша шамамен бастапқы капиталға міне мынаны шақшы керек. Тағы да ақша. Мынаны шақшаны мен қайдан алам? Мені қаржы министрі деп отырсың ба? Жоға, бұл ақшаның жартысын ғана сен бересің. Жартысы менен. Ойлан. Асыйды қарап шықшы. Жақсы. Дана, мен сізге қояр бірер сұрақтарым бар. Тізім бойынша қарап көрейік. Үйдің кілті қайда? Сізге бердім. Көліктің кілті қайда? Оны да бердім. Сіздің көлігіңіздің кілті қайда? Сізде. Сәлеметсіздер ме? Ноутбук пен сейфтің құпия сөзі. Жазып бердім. Басқа сұрағым жоқ болсыз. Жаным алқыма, сүйемін сені ғана. Сен неге маған хабарласпадың? Хабарластың, байланыстан тыс болдым. Кешір. Мен түгім жоқ, далада қалдым. Кешіріңіз. Үйді босатыңыз. Сырттан жауап кету керекпіз. Менің есімім Нұрлан. Мен Дана ханымның қорғаушысымын. Заң бойынша менің клиентім өзіне тиесілі заттарын алып кетуге құқылы. Ол туралы бағана неге айтпадыңыз? Барлық бөлмені мөрлеп қойдық. Кіруге болмайды. Үйде жеке заттарым бар ғой. Заңды сіз жақсы білесіз. Демек сіз ескертіп айтуыңыз керек еді. Әйтпесе қатаң сөгіс алатыныңызды білесіз ғой. Жарайды. Барып алып шығыңыз. Бірақ алғаныңызды маған көрсетесіздер. Балам, түскі асыңды іштің бе? Жоқ, әже ішпедім. Әкем досыммен сөйлесіп отыр екен, кедергі жасамайын деп шығып кеттім. Самат па? Иә. Соны су ханым сүймейді. Маған жамандық жасаған жоқ, бірақ әйтеуір ұнатпаймын. Сөзі көп. Әже, әкем екеуі бірге бірдеңе бастайын деп жүрген сияқты. Ол екеуі не бастаушы еді? Азар болса, бірге барып көліктеріне жаңа дөңгелек сатып алар. Басқа не істейді? Жоқ, әже. Самат ағаның бизнес жоспары бар екен. Соны әкеме көрсетті. Және соның бәрін бастау үшін ақша керек деді. Әкем өз кәсібін қолға алса. Ей, мен білетін Берік болса,
сол айтылған әңгіме айтылған жерінде қалады. Ал Саматтың жағдайы белгілі. Әже, неге олай дейсіз? Өз ұлыңызға сіз сенбесеңіз, оған кім сенеді? Керісінше сенің қолыңнан бәрі келеді деп күш бермейсіз бе? Мен бе? Ай, құлым-ау. Енді әкеңе күшті сен бер, мен емес. Он жыл өмір сүрген отбасынан қалған осы. Рахмет саған. Сөзімді жерге тастамағаның. Сені қайда апарайын? Үйге. Қайындан. Бәрі орнына келеді. Енді ештеңе бұрынғыдай болмайды. Сынған ваза қайтадан қалпына келмейді. Қалпына келсе де сызат қалады. Я, Әнуар істерін істеді. Енді түрмеде отырып, мемлекеттің нанына тағы да ортақтасады. Дана енді аспаннан жерге түседі. Қымбат көйлек, көйлек көншек, қымбат мейрамхана, қонақ үй. Бәрі бітті. Негізі, Әнуар Дананың әкесінің арқасында көтеріліп отыр ғой. Оның сол кезде қарамойы болған, қызын алып, жыл орынға қонжи болды. Бірақ Дананың әкесі одан да жоғары лауазымды қызмет еткен. Атына кір келмесе де артында қалған дымы жоқ. Я, артына ойлағанда Дана қазір далада қалмас еді. Ай! Кешіріңіз. Ақырын жасасай? Кешіріңіз. Менің саусақтар нәзік екенін білесің ғой. Дұрыстап жаса. Кофе әкеліңдерші қыздар. Мағанда. Мұнда дәл осылай қайтып келем деп ойламаған. Тіпті үйде сатылымға да қойған. Қайта өтпегені қандай жақсы болды. Не ашында да жақсы болған. Балалық шағың өткен естерікке толы үйді қалай ғана сатқын келген. Мен шынды айтсам бұлай ешқашан істей алмас едім. Айтпақшы қолыңда кел. Екеміз қайтадан көрші боламыз. Шынымен бе? Шынымен. Сен әлі өз үйіңде тұрасың ба? Иә. Yeah. Тоқтай тұр. Кішкентай кезінде анаң әпкең екеуіңді ауылға алып кеткен. Содан қашан қайтып келдің? Оқуға түскен жылы. Алтынай тұрмыс құрған екі баласы бар. Есіңде ме сен? Сенің әкеңнен қорқам, ол сондай қатал дейтін еді. Иә, ол рас. Сенің бойыңды өлшеу үшін есіктің жақтауын сызғаным үшін әкеңе сөз естіген месін деме? Сол бар ма екен әлі? Білмеймін. Жүр көрейік. Жүр. Тұрш, кішкене ал. Тезірек болш, асығып тұрм. Қайда? Далаға. Қыздар күтіп қалды. Сән салонына баратын байғыздар болып ойнаймыз. Болды. Дұрыс ба? Ұғы, бара бер. Жай ғана сызық, бірақ керемет әсер сыйлап тұр.
Сол кезде өсуге асығушы едім. Осылай боларын білсемші. Дана, уайымдай бермеш, бәрі жақсы болады. Ануар заңға қарсы жұмыс істейді деп еш ойламаппын. Өтінем, маған өтірік айтпай қойшы. Мен саған жау емеспін ғой, солай ма? Түсінбедім. Бір үйде тұрып, бір төсекте жатып жүріп, түк білмедім демеш. Алатын 100 000 айлыққа, ананда үй, машина алып, шалқып балқып жүруге болады деп ойлап едім. Сенің күйің сияқты адамдардың аранын толтыру үшін ондай ақша аздық етеді. Сені жаным, сүйіп қой, сүйіп қой, сыздап жатқан жүрегім қой, жүрегім қой сөзіңе. Сенем қой, сенем қой келерімді.